Өзгі де ақпараттар, шекер аспақ болсаң, берешегінді беріп кет. Келер айдан бастап, елімізде қарызы бар азаматтар үшін арнайы онлайн қызмет іске қосылады. Бұл жүйе мемлекет алдында қарызы болып шетелге шыға алмай қалғандар үшін өте тиімді болмақ. Мұндай ақпарды үкімет отырысында азаматтарға арналған үкіметтің басшысы мәлімдеді. Абылайхан Оспановтың айтуынша, көптеген азаматтар өздерінің қарызы бар жоғын біле бермейді. Ал өзге мемлекетке шығар сәтте оларды берешегі бар болған үшін әуе рейстерден жиі түсіріп жатады. Жаңа жүйе жағдайды жөнге келтірмек. Енді азаматтар қарыздарын тура әуежайда өтеп жолдарынан кешікпей қалаған елге ұша берулеріне болады. На сегодняшний день совместно с министерством. Әділет министрлігімен Қазпошта акционерлік қоғамы бірігіп осы мәселені мықтап қолға алуда. Маусым айынан бастап бұл қызмет іске қосылады. Яғни әрбір азамат оған салынған айыппұлдарын тура әуежайда өтеп, еш кедергісіз ұшып кете беруіне болады. Оған көп уақытта кетпейді.